Bir күн ұрыс болған үйде 40 күн береке қашады дейді қазақ. Ал мемлекетте бір күн арың-жарың болатын болса, 40 жыл есін жия алмай қалады екен. Жерлестеріміз бар ғой айғайлап отырған. Интернетте күнде мына елде революция жасау керек, алаңға шығыңдар, қырып жіберіңдер, төңкеріп жіберіңдер деп туған жеріне туалет салмаған біреулер ана жерде отырып ап, сенің қаның мен жасыңның есебінен өзінің жеке әбидасын түгендемекші. Қай кезде қазақ қатынның проблемасын алаңға барып шешкізіп еді? Ағасы қайда? Бауыры қайда? Нағашысы, жиені қайда? Не проблема болмады ма қазақта? Болды. Қаншалаған, жесір қаған, жетім қаған, соғыс болды, кешегі жаугершілік болды. Сол кезде, ана қыз тұрмысқа шықпай жатыр екен. Ана үйдің әйелі жетім қапты, шетін тамақ жоқ екен деп, оның нағашысы, жиені, бауыры, бөлесі, көршісіне дейін соның мәселесін шешуге тырысатын. Көріп тұрған фактіге сенбеуіміз керек, оның артын көруіміз керек. Артында не бар? Әлемдік саясатта не бар? Кім бізді қалай арандатып жатыр? Кім біздің ішімізге іріткі салып жатыр? Жаңағы Әбіләзов сияқтылар қан шықса екен деп отыр. Өзі ана жақта отырып, бүйту рахаттану үшін полициямен қарапайым халық немесе әскермен қырылып кетсе екен деп отыр. Біз Қытайдан қорықпайық, Құдайдан қорқайық. Не деген иттік, бауырлар? Кішкентай баланы жіберіп, алаңға гүл апарып, ана полицияға ананың жаны ашысын, ана полиция жаны ашып, қол түсіп кетсін деп, баланы политикаға жертіп етіп жатыр адамдар деген. Қазақ білесіз ба? Қайтыс болған қабірдің басына әйелді алып бармайды. Қайтыс болғанда қабірдің басына онға толмаған баланы алып бармайды. Неге? Жүрегі қозғалады. Ал енді алаңда ел деп паникабат етіп жатқан жерге баланы алып барып, ана қулық жасап, полицияның кеудесіне гүл тағып, ана жерде әйелді апарып жылату деген ең подлый нәрсе. Сізді анандай отты ошақтан қиналып жатқан жерден алып келді ма? Сізге толық жағдай жасап отырған. Құс екеш құс таңертең аш ұшып шығады, іс жерде жұмыс күтіп тұрған жоқ. Іс жерде социальный көмек күтіп тұрған жоқ. Таңертең ұшып шығады, кешке тоқ қайтады, балапанында тоқ болады. Құс сияқты тәуекел етсеңдер, Алла тойғызам деп тұрған. Қазір тамағымыз бар, киіміміз бар, басымызда не то что баспанамыз бар, басымызда мемлекетіміз бар да, бізді іздейтін, айналайын қарындасым қайдасың дейтін. Ал бізге медиа биографиямызды қалыптастырып, жан-жақтан ақпарат беріп атқандар не дейді? Билік жағындасың ба, халық жағындасың ба? Мамаң жақсы көресің ба, әкең жақсы көресің ба деген бір жексұрын сұрақ бар. Мамаң жақсы көресің ба? Жоқ, папаң жақсы шығар. Ана 4 жастағы, 5 жастағы бейшара бала ойлайды, біреуді жақсы көру керек екен ғой. Елбасымызға қатты тәнті болып риза болатыным, біздің тағдырымызға Құдай осындай елбасын берді. Біз негізі қадіріне жетуіміз керек. Қазақ бағалай алмағанға бақ қонбайды, қадірлей алмағанға құт қонбайды деген қалыппыз ғой. Рухани көсемдерінен құлтекесін атып тастаған киік секілді барар жер басар тауын аңғара алмай. Сондай халдегі халық бірінші кезекте біз не проблема көрдік? Бірінші кезекте біз аш болдық, тойғымыз келді. Ол күндерде өтті. Есімізді жидық, төңірегімізге қарадық. Хандарымызды түгендедік, тарихымызға қарадық. Дініміз не екенін біле бастадық. Аллаға шүкір, шекарамызды шегендеп, төңірегіміздегі бізді кісі құрлы менсінбейтін менмен мемлекеттердің өзіменен қол қойыстық. Өзгерісті жоғарыдан төменнен күтіп отырмай, әр адам өзінен бастау керек. Әлемде қазақтың көші алға жүрсін, тасы өрге домаласын деп отқан бір ел жоқ. Бір ел жоқ. Қазақтың бақыты қазақтан басқа ешкімге керек жоқ. Мықты дәуірлеген 500 жыл, 1000 жылдық дәстүрі үзілмеген мемлекетті басқару оңайда. Жаңадан қаусап қалған, отар болған, жарығы қашан жанып сөнетінін білмей отырған елді мемлекет қылып, соның астанасын салып, сол елде соғыс қылмай, соның бейбітшілігін қамтамасыз етіп отырған патша, ол қайсы бір елдің де армандайтын патшасы, армандайтын елбасы сол да негізінде. Мына елде қан төгілсе екен деп отырған адамдар бар. Сол Европада отырған кісі деп айтуға келсе әрине. 2005 жылғы Қырғыз революциясына мен ақша салдым деп айтты. Өзенін байлап қойыңдар, сол кезде қазақтар сендерге тізерлеп келеді деп, өз халқын біреудің алдына тізерлетіп апарғысы келіп отырған адам ба? Тәуелсіздік дегеннің өзі жыл сайын беки беретін бір діңгек сияқты нәрсе ғой. Жайлап жылдар өте келе тәуелсіздігің беки. Сіздің үйіңізде отырған әке шешеңіз, мен баламнан ризамын, балам дес қалған кезде бір сыртқа шығып кеудемді керіп демалам дейтін болса, міне тәуелсіздікке қосқан сіздің үлесіңіз. Ал енді әрқайсымыз функциямызды атқармай, елдің қамын президент ойласын, көптің қамын депутаттар ойласын,
Ал енді мен өзімнің нәпсім деп аяғын созып жататын болсаң, шынында да тәуелсіздіктің кірпішін үгітіп атқан адам болып есептелінесің. Қаншалаған елдер бар. Бұзайын десе шекарасы жоқ, недовольный болып ренжейін десе президенті жоқ. Өзінен өзі бір айдалада қап кеткен, қапқасап апарып тастаған мысық сияқты бүйтіп қарап отырған елдер бар. Құдайға шүкір, елде отырмыз. Тәуелсіздікке мен үлес қосуым үшін керемет көк туды көтеріп площадьта жүруім шарт емес. Сен отыңның басында бала шағаңмен сұхбаттасып, жарың бетіңе қарап, сен жарыңа қарап, күліп ойнап, үйдің ішін береке мен күлкіге толтырсаң, тәуелсіз мемлекеттің бір клетка сау деген сөз. Елбасы біздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мына Қазақстанды жоқ жерден мынандай мемлекеттік дәрежеге жеткізген кезде, ол оқушы кезінде де елден ақылы да қабілеті де ашып тұрған адам. Орыс пен түрікті татуластыратын, бүкіл Сирия мәселесіне пәтуа айтатын, бүкіл Европа менен Азияның арасындағы күрделі мәселелердің күрмеуін шешетін үлкен тұлғаға айналды. Кеше ғана шамалғанда Қарананның кезегінде тұрған Қарабала еді. Туған патшамызды бөлек бір сырттан келген бөтен адам сияқты көретін жағдайға келді. Міне ақпараттың себебінен. Тыныш қана демалатын үйің болса, бүгін жейтін тамағың болса, қазір киетін киімің болса, әлемдегі 700 миллион адамнан бақыттысың. Біріккен ұлттар ұйымының статистика бойынша 700 миллион адам бүгін жейтін тамағы жоқ. Балық басынан шірейді, оны бірақ құйрығынан бастап тазалайды. Біз мақалдың бір шетін айтамыз да, оның аяғын айтпай қоямыз. Балық басынан шірейді, я рас. Елде коррупция болса, жемқорлық болса, әртүрлі ауыртпашылық болса, ол биіктегілерден көрінеді. Бірақ құйрығынан бастап тазалайды деген, сол биіктегілерді кім тәрбиелеп шығарады? Мынау құтты, қазыналы, құрсағы кең, сізбен біз тәрбиелеп шығарамыз ағайындар. Бүкіл сыртқы күштердің арманы айбын менен суықтықтың символы болған, тәртіптің символы болған полиция менен әйелдерді площадьта кездестіруді. Арман солда. Мына жерде полиция щит ұстап алған, бетіне каска киіп алған, бүйтіп тұр да, немесе бір ақсақалды көтеріп әкетіп баратыр. Ойбай, мына полиция оңбаған, шеше сыйламаған, әке сыйламаған, қария сыйламаған, оңбаған деп айтқысы келіп тұр да, біреулерге заказ беріп жатыр да. Бұл арандатуға өмір сенбеу керек. Қазақтың қариясы мен анасы, егер оның баласы жанашыр болса, оның әкесі жанашыр болса, шығарма шешеңді алаңға. Қазақстанда ешкім аштан өлмейді. Қазақстанда аузы қимылдағанның қолы қимылдайды, қолы қимылдағанның аузы қимылдайды. Площадьқа келді ма, 50% адамды жертіп ағып шығарып отыр біреулер. Ал сіз приказбен келдіңіз ба, мемлекет үшін шаруаңыз жасаңыз. Мен сізге айтайын, алаңға шыққан қарияны көтеріп кетпек түгілі, алаңға шыққан апаны алдап сулап шығарып салмақ түгілі, бауырлар. Ана қасиетті Меккеде Қағбатолланың қасында, мен 15 рет қажыға барған адам ретінде айтайын сіздерге. Қағбаның қасында коридорлар жасап қойған былай, адамдар жүру үшін. Миллион адам бір мешіттің ішінде жүр. Сол Қағбаға баратын жолда сіз намаз оқып тұруыңыз мүмкін. Бірінші айтады, кет дейді. Тұр былай, жолды босат дейді. Сіз өзіңіз сөйлейсіз, мен Қағбаның қасында тұрмын, Зәмзәмнің қасында тұрмын, намаз оқып тұрмын. Екінші рет кеп сен итереді. Үшінші рет келіп, жамбасыңнан текпен кезде құйымшағын сындырып жібереді лайдан. Бүкіл әлемнің ғұламалары пәтуа берген. Қоғам тыныштығы сақталу керек. Сен намаз оқысаң өзің үшін, құлшылық жасасаң өзің үшін, бірақ мына жақта миллион адамның жолын жаппауың керек. Бір адамның проблемасы үшін мына жақта 100 адам шығын шекпеу керек. Мен сол кезде барып ойландым. 10 адамды көшеге шығарып, вай-вай, ох деп жылатады. Сен жаның ашып, ойбай, мына өзім шешем сияқты шеше екен, өзімнің атам сияқты атам екен десең, онда сен шынында да мына жақтағы мыңдаған аталар менен мыңдаған шешелердің тыныштығын бұзатын жағдайға есік ашып атсың деген сөз. Жаны ашитын жері болады. Пожалуйста, үйіңе бар да шешеңнің аяғын жу. Бар да әкеңнің сақалын сипап отыр. А бірақ көшеде қоғамның тыныштығы үшін, мемлекеттің тұрақтылығы үшін, ел мен елдің қаны шықпау үшін ана жерде приказ орындалу керек. Піл неге тышқаннан қорқады? Оның құлағының тесігі үлкен. Үлкен елдің проблемасы да үлкен болады. Түйенің жығылуы қойдан оңай дейді қазақ. Біз ойлаймыз, біреу көп болғанға, біреу мықты болғанға, біз соның астында қаламыз. Біз қазір содан жеңіліп қаламыз, біз жұтылып кетеміз. Жоқ. Қазақ қай кезде де аз болған. Қазақ қай кезде де жау мен дұшпанның ортасында болған. Бірақ сіз отырсыз ғой. Сіз барсыз ғой. Сіз осы күнге жеттіңіз ғой. Қазақтың жауы сырттан боп беді. Қазақтың екі жауы болған қай кезде де. Ол имансыздық пен алауыздық болған. Имансыздық болған кезде, алауыздық болған кезде
біз өзімізден аз жаудың астына түскенбіз. Біз иманды болған кезде, біз ынтымақшыл, ауызбіршілікті болған кезде, бізден көп дұшпандар тастан қорған салған, іргесін аулақ салған. Олар бізбен санасқан. Әйтпесе сол Қытай біздің үстімізден 1 жыл болған жоқ, 1000 жыл болды жібегін сатып атқанына. 1000 жыл болған жүгін тасып жатқанына. Үстімізге отырса баяғыда отырмай ма? Біз өз-өзімізге жау шақырмай, өз-өзіміздің ынтамызды басып, билікпенен Бұхараның ортасына от жақпай, ынтымағымызды көрсету керек. Абай айтады, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Мен биліктің адвокаты емеспін. Билікті мен ақтамаймын да, даттамаймын да. Себебі менің көзқарасым былай. Мына әкімшілікте отырғанда, билікте, управлениеде, департаментте, министрлікте, Ақордада отырғанда кімдер? Осы залда отырған сіздің құдаңыз, бажаңыз, бөлеңіз, жиеніңіз, нағашыңыз, көршіңіздің құдасы, бажаңыздың бөлесі. Ертең ел толқып, соларды бір шыбықпен Қырғыздағыдай қуып шықсаңыз да, Украинағыдай бездіріп жіберсеңіз де, сол жерге баратын кім? Сіздің бажаңыздың баласы, құдаңыздың көкесі, көршіңіздің інісі. Аспаннан адам жаумайды, жерден керемет чиновник өсіп шықпайды. Ел кімді тәрбиелейді, солар барады. Билік пен Бұхара бу мен су секілді. Судан бу көтеріледі. Бу су боп, жаңбыр боп, қар боп, бұршақ боп қосылады. Бірінен бірі шығып атқан дүние. Біз фамилиямызды боқтатамыз ба? Бәленшейіптер оңбаған десе қолында өлеміз біреудің. Ауылдасымызды біреуге жамандатамыз ба? Жамандатпаймыз. Біз ұруымызды боқтатамыз ба? Боқтатпаймыз. Бірақ байқайсыз ба? Біз фамилиямызды боқтатпаймыз. Біз ұруласымызды боқтатпаймыз. Біз жерлесімізді абидаға бермейміз. Бірақ президентімізді біреу жамандап атса, қосыла жамандап кетеміз ғой. Біз Қазақстан бітті уже, конченый деп сатылып кетті, үйтті бүйтті десе, біз соған үндемей отырамыз ғой. Неге? Себебі біз кеше отар болдық. 300 жыл отар болдық. 70 жыл бізді репрессияға берді, аштыққа салды. Әртүрлі қиыншылықтан бір-бірімізді сатқымыз кеп тұратын, сар сүйегімізге сіңіп қалған бір вирус бар да бізде. Біз дерзкий жігіт болып тұрып, өсек айтып жібереміз. Біз кейде кеудемізді керіп тұрып, қазақтың қызына қарындасым деп емес, етектен төмен, мына қыздың фигурасы неше екен деген сөзді айтып тұрамыз. Жігіт біз кеудемізді былай ұрып тұрамыз да, бірақ бір уақытта пыш деп шығып кетеміз. Неге? Себебі бізден әлі құлдық сана кеткен жоқ. Кеше біздің Сұлтан Бейбарыс атамыз құл болып сатылған, бірақ құл болып сатылып баратса да, қазақтың мына мақалын білетін еді. Ең жаман құл өзінің құл екенін білмейтін құл дейді. Өйткені өзінің құл екенін білмейтін құл құлдықтан құтылмайды еш уақытта. Құлдық санадан құтылмайды еш уақытта. Сұлтан Бейбарыс атамыз құлдыққа сатылып бара жатты, бірақ құл екенін білетін, қожайынның көңілін тапты, әрекет етті, тәуекел жасады. Құлдықтан құтылмақ түгілі Мысыр елінің патшасы болып кетті ғой. Біз кейде погон тағып жүріп, біз кейде басшы болып жүріп, құлдық санада болып, бір төменгі деңгейдегі ішкенімізді, кеше мас болмағанымызды, ана жерде біреуден қорықпағанымызды, разборкада біреу сындырып тастағанымызды үлкен әңгіме қылып айтамыз. Құлмыз себебі. Біз неге елбасымызды қорғауды қорлық есептейміз? Неге біз мемлекетіміз жайында біреу шала шұрпы бір пікір айтып жатса, соған бас изеп тыныш отыра береміз? Себебі біз ұзақ уақыт жеке мемлекетімізді құра алмадық қой. Жеке елбасымызды сайлап соның билігімен жүре алмадық қой. Сондықтан бізде мемлекетшілдік, менің патшам, менің мемлекетім, менің шекарам деген құндылықтар санамыздан өшіп қалады. Кеше біздің бабаларымыз қазақ үйде өмір сүрді. Аттан деген дауыстан ығыр болған қазақ. Аттан деген дауысына құлақтан кіргенде жүкені шың еткізетін. Өйткені аттан деп кеше Алқакөл сұлама, Ақтабан шұбырынды боп, Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айырылған жаман екен, екі көзден мөлтілдеп, жас келеді деп аңыраған ел едік. Тарихта қайтадан қателесуге біздің мүмкіншілігіміз жоқ. Қайтадан қырылуға енді қазақтың қақысы жоқ. Сондықтан біз әрбір қадамымызды өлшеп басатын, мына тыныштығымыздың әрбір атқан таңы түтінсіз, әрбір батқан кеші шаң топылаңсыз болған қамтамасыз етуге міндетті халықпыз. Біз тәуелсіздікпен, біз азаттықтың қадірін біз білмесек, оның қадірін басқа ешкім білмейді. Бір кезде біздің аналарымыз, апаларымыз Сталин режимінің уақытысында күні бойы жұмыс істеп, бір уыс бидайды балаларыма апарып қуырып берейінші деп апаратқанда ұсталып қалса сотталып кетеді екен да.
Мен сондай апаның біреуімен әңгімелескенімді айтты. Мен сол кезде түсінбеймін, осылар аштан өлсін деп бізді жұмыс істетеді ғой деймін да, қай жерге дейін жетеді, сол өлген жерінде өліп кетсін деп. Шашымыздың арасына құямыз дейді, Брус Ли дейді. Сөйтіп шашымыздың ішіне кіріп кеткені қалады, төгілгені бармайды. Сөйтіп үйге келіп, шашымызды саудыратып, арасынан түсіріп, соны қуырып жіберіп, балаларымызға беретіміз дейді. Мен шашының арасына бидай апарып жүрген әйелді білмеймін қазір. Қазір мына мұнайдың ақшасын халқына бөліп берген араб елдерінде үлкен проблема басталып отыр. Аяқ астынан келген қисапсыз ақшадан халық бұзылып, жұмыс істегісі келмей, оқығысы келмей, жастардың барлығы семіріп, Европаға қашып, ешкім елді қорғағысы келмейді, ешкім елге қызмет еткісі келмей, кәдімгі өзінің азаматтарынан айырылып жатыр. Сөйтіп бүкіл әлеуметтік жеңілдіктің бәрін қысқартып, қолын қысқартып, шашын қайырып тұрып жұмысқа салып жатыр араб елдер. Қазақта бір керемет сөз бар жігіттер. Балаңды аясаң аяма дейді. Балам ертең бейшара болып қалмасын, осы бастан аяма, жұмысқа сал. Сенен таяқ жеген бала қоғамнан таяқ жемейді. Әке шешесі қой дегенді естімеген бала ертең біреу барып бастығы бір жерде қой десе түсінбейді, жау болып кетеді. Әке шешесінен жоқ дегенді естімеген бала басқа жерге барғанда жоқ дегенге төзбейді. Қатты сөйлесең де сен сөйле. Енесі тепкен тайдың еті ауырмайды дейді. Әке шешесі қысқан, әке шешесі тәрбиелеп жұмысқа салған бала жаман болмайды еш жерде. Мемлекет түзелсін десек, министр жемқор болмасын десек, әкім мейірімді болсын десек, ұзақ процесс болса да оның жалғыз жолы бар. Бала шағаңды пысық, жемқор емес, әділ қылып тәрбиелейсің. Солар барып ертең көсегеңді көгертеді. Біздің елбасымызға қарайық. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тұлғасына қарасақ, шешесінің, әкесінің батасын алған адам екен да. Ол еш уақытта мен президент болам деп ойлаған жоқ, бірақ мен бірінші болып көмектесуім керек деген ойда болған екен да. Кластастарының ішінде жүрген кезде де, шамалғанда тұрғанда, ол есептеспей көмектескен екен да. Түрік досы бар, шешен досы бар, қазақ досы бар. Сөйтіп көмектесе беріп, елдің батасын алып, әке шешесін риза қылып, ең соңында бүкіл елдің тұлғасына осы мемлекеттің көшбасшысына айланып кеткен екен да. Біз неге кейде жолымыз ашылмайды, байқайсыз ба? Неге кейде бір депрессияға түсіп жүреміз? Неге кейде бір қалтамыз тоқ болса да, қарнымыз аш болмаса да, түнде жалғыз жатпасақ та, бір жүрегің сығылып жүреді? Себебі біздің артымызда біреулер бізге тілек тілеп атқан жоқ. Біреулер бізге дұға қылып, біреулердің батасын алып жүру керек әрдайым. Қазақ айтады, бата менен ер көгереді дейді. Біздің Қазақстанның жағдайы неге ұқсайды, білесіздер ма? Жас балаға ұқсайды. Егер сен балаңды күнде қарап жүрсең, оның өскені білінбейді. Сен бір жыл командировка кетіп қайтып кеш, или 6 айдан кейін командировка кетіп қайтып кеш, балаң өскен, мұрны үлкейген, көзі ашылған, вообще басқаша баланы көресің да. Біз ішінде өмір сүріп жатқандықтан бізге түк өзгеріп жатқан жоқ сияқты. Сондықтан көшеде айғайлап, ойбай мына билікті төңкеру керек, елдің батыры менмін деген адам мен үшін батыр емес. Полицияда тыныш қана біреуді өрттен құтқарып алса, ана жерде біреудің қылмысқа барайын деп жатқан адамның қолынан қаруын тартып алса, ана суға кетіп бара жатқан қызды құтқарып қалса, мен үшін батыр сол. Сіздердің араларыңызда сондай батыр жігіттердің бар екеніне, батыр қыздардың бар екеніне ешқандай күмәнім жоқ. Осы жүректеріңіздегі жігіттіктеріңіз қайтпай, намыстарыңыз бойларыңызда болып, әйеліңіз күтіп отыр ғой үйде, менің күйеуім жұмысқа кетті, мен ең мықты жігітке күйеуге шығыппын деп. Сол ең мықты жігітке күйеуге шығыппын деп әйеліңізге айтқыза алсаңыз, ең мықты жақсы баланы мен тәрбиеледім деп әке шешеңізге айтқыза алсаңыз, Нұр-Сұлтан қаласында менің бауырым жүр, барлық нәрсені шешіп тастамаса да әйтеуір вокзалдан күтіп алып шығарып салатын менің бауырым бар деп деген сөзді айтқыза алсаңыз, онда сіздің жігіттігіңіздің орнында намысыңыздың жүрегінде болғаны. Сіздердің аман саулықтарыңызға жігіттер әрдайым тілектеспін.